Арма көрермен, арнада апта тынысы, дізгіндемен Нұрболат Қуантайұлы, сурды аудармашы Кенжегүл Мәжікова. Бұл аптаның басты оқиғаларын назарларыңызға сұнбақпын. Жұмысшы мамандықтарға сұраныс жоғары, ал оларды дайындау кәсіптік білім беру орындарының міндеті. Өңірде жаңа атлас әзірленетін болды. Жолдың жайы не болады? Көлік министрі Марат Қарабаев келіп тұрғындармен кездесті. Жөнделетін бағыттардың жай жапсарын айтты. Тасқын кезінде үйінен айрылған ағайынның қуанышы. Ырғыз және Темір аудандарында жаңа баспананың кілті табысталды. Облыста шағын жинақты ауыл мектептерінің әлеуетін дамыту үшін бастау алған пилоттық жоба оң нәтижесін берді. Жобаға қатысқан білім ордаларының алдымен материалдық техникалық базасын нығайды. Шалғайда орналасса да интернет жылдамдығы артты. Мұғалімдер біліктілігін көтеріп, нәтижесінде оқу сапасы жоғары нәтиже көрсетті. Осы аптада өңірге жұмыс сапарымен келген вице-премьер Тамара Дүйсенова пилоттық жобаны сәтті іске асырған облыс басшылығына оң бағасын берді. Республикалық семинар кезінде өзге өңірлерге үлгі етіп, алдағы уақытта бұл бағыттағы жұмыстың қарқынын арттыруды тапсырды. Дегенмен тың жобаның әлі де кемшін түсі жоқ емес. Оқытудың жаңа әдісі қандай өзгеріспен жаңашылдық қажет? Әріптесім тарқатады. Ауылдағы шағын жинақты мектептер орталықтан алшақ орналасса да өркениет көшінен қалмауы тиіс. Сондықтан бұл типтегі білім ордаларын цифрлық шешімдер арқылы дамыту көзделді. Өңірдегі жалпыға білім беретін 404 мектептің жартысынан көбі, яғни 204-і ауылдық жерде орналасқан шағын жинақты мектеп. Оларға тірек және магнитті мектептердің мүмкіндіктері ұсынылды. Тың бастаманың бүгінгі нәтижесі көңіл қуантады. Енді ең бірінші айта кететін ол мектептің материалдық базасын жаңартуға үлкен үлесін қосты жоба аясында. Одан кейін осы жоба аясында интернет желісін қайтадан жақсы жолға қоюға талпынды. Бұрынғыға қарағанда қазір екесе интернет жылдамдығын күшейтіп жатыр. Әлде де болашақта да осы жоба аясында көтереміз деген талап бар. Осы оқу жылының өзінде бұл жобадан бөлек мектептің модернизациясына 15 миллион 540 мың теңге тағы аудандық білім бөлімі тарапынан бөлініп отыр. Оның үлкен біздің мектепке жетістік деп қарастырамыз. Және осы жоба аясында біздерде мұғалімдеріміз қайта даярлау курстарынан өтті. Мектеп басшысы ретінде мен өзім өттім. Білім сапасы жоғарылау бар әрине. Оған мониторинг жүргізіліп отыр. Бастысы осы білімнің сапасы. Пилоттық жоба негізгі күткен оң нәтижені берді дейді мамандар. Шағын жинақты мектептердің әлеуетін көтеруді республикада алғаш болып ұсынғанда Ақтөбе облысы. Бұл үшін 134 мектеп белгіленді. Жоба аясында мектептерді дамытудың 4 моделі іске асырылды. Стриминг, онлайн оқыту, тірек және магниттік мектептер кешені құрылды. Модельдің ерекшеліктеріне қарай 8-12% дейін баланың білім сапасы, білім деңгейі өсті. Оны сыртқы мониторинг нәтижесінде бақыладып, нәтижелердің тағы да бір ретінде әрбір мектепке материалдық базасы жаңартылды. Тірек мектептерде жалпы шамамен 30-32 кабинет жаңартылды. Шағын жинақты мектептерде 2-2 кабинет жаңартылды. Оның ерекшелігі бар жаңа ғылым кабинеті және де цифрлық кабинеті. Мыңнан астам ұстаздар оқыту курстарынан өтті, 200-ден астам мектеп басшылары оқыту курстарынан өтті. Қазір облыста 134 шағын жинақты, 12 тірек мектеп бар. Бұл білім ошақтарында жобаны іске асыру үшін Қазақстан халқына қорынан 1,5 миллиард теңгеден астам қаржы бөлді. Алайда қор өкілдері бұл мүмкіндікті материалдық тұрғыдан ғана бекідік деп қарамаған жөн деді. Бүгінгі кезде көбісі бізге шығып жатыр өңірлерден. Сұрап жатыр, Ақтөбе облысындағы пилоттық жобаны неге біздің де өңірге асырмас деп. Болат Рахметұлы бірнеше облыс әкімдерімен сөйлесіп шықты. Ең бастысы бұл тек қана құрал жабдық. Тау мектептің жобасы деп қарастырмаңызды. Бұл жерде өте үлкен жауапкершілікпен үлкен жұмыс. Өйткені тірек мектеп өз өзіне тірек бола алмайды. Жалпы тірек мектеп мына жобаның барлығы іске асып, 2-3 жыл біздің серіктестеріміз ардақтан жетектеліп жатыр осы мектептерді. Бұл метод орталығына, компетенция орталығына айналу керек аудандағы. Басқа мектептерге тілек болу керек.
Жоба басталғалы ауылдық жерде сабақ беретін оқытушылар үшін 5 пәнен семинар ұйымдастырылды. Физика, математика, ағылшын, химия, биология бойынша 100-ге мұғалім оқытылды. Облыстың үздік педагогтері өз тәжірибелерімен бөлісіп, сабақ процесінде цифрлық технология қолданудың қыр-сырын көрсетті. Осылайша шағын жинақты мектептердің әлеуетін көтеруге бірігіп күш жұмсады. Ендігі мақсат бір жыл бойы тегін қызмет көрсеткен цифрлық платформаларды облыс мектептеріне биыл да қосу мәселесін тез арада шешу қажет екен айтылды. Бұл платформалармен бір оқу келіскенбіз. Қазір платформалар жұмысты тегін беруін тоқтатты. Осыған байланысты мұғалімдердің жұмысын жақсарту үшін жалпы облыстағы мектептерді цифрлық платформаларға тез арада қосу мәселесін шешуді біз сұраймыз. Неге? Себебі біз мектептерді аралап шықтық, мұғалімдер жұмыс істеуге үйренді. Енді біз осы үйренген әдісті арғарты жалғастыра беруіміз керек. Оқу ағарту министрлігінің өкілі жобаға қызығушылық танытқан өңірлер үшін әлі де реттелетін тұсы бар екенін жеткізді. 51% из сельских школ это малокомплектные школы. Бүгінде еліміздегі ауылдық мектептердің 51% шағын жинақты мектептерге жатады. Бұл типтегі білім ошақтары әсіресе солтүстік, шығыс, батыс Қазақстан облыстарында, Абай және Ақмола және Ақтөбе облыстарында көп. Дегенмен алғаш болып Ақтөбе өңірі пилоттық жобаны бастады. Нәтижесі көңілге қонымды. Бұл тың бастамада оқытудың 4 моделі қаралды. Міне енді сол модельдердің қайсысы қай өңірге тиімді дегенді тағы бір анықтап алуымыз қажет. Мемлекет басшысы биыл Қазақстан халқына жолдауында әдеттегідей білімге ерекше көңіл бөлді деді өз сөзінде вице-премьер Тамара Дүйсенова. Сондықтан білім сапасына деген маңыз ерекше. Вице-премьер ұстаздар қауымынан бұл жолғы жобадан не өзгеріс байқағанын сұрады. Бір өте дұрыс, себебі бізде әріптестер білесіздер, мына ПИЗАның нәтижелерін қарайтын болсақ, МКШ-ларда оқыған балалардың білімі мына біздің жалпы білім беретін мектептермен салыстырғанда бір жылға төмен болып келіп жатыр. Сондықтан да МКШ-лардың әлеуетін көтеру мәселесі қазір өте жоғары күн тәртібіндегі бір мәселе. Әне басқа да ұйымдық мәселелерді қарастырамыз. Енді мына онлайн класстарды оқытқан кезде балалардың деңгейі көтерілді ме? Материалдық базасы жағынан өзгерістер бар. Басқа қандай өзгерістерді сездіңіздер? Балаларға сол онлайн сабақ бере отырып, біздің үздік ұстаздарымыз таңдалып алынды. Сол үздік ұстаздарымыз тек қана өзіміздің тірек мектебінің оқушыларын емес, ауылдық мектептерінде білім деңгейін көтеруге көп жұмыстанды. Сол жаққа бардық, бірнеше рет кездесулер жасадық, және кәдімгі өздері балалар тек қана онлайн емес, өздері де барып сабақ берді ұстаздарымыз. Соның арқасында балалардың білім деңгейі көтерілді. Былтырғы оқу жылы мен биылғы оқу жылын салыстырған уақытта 2%-дан 5%-дан көтерілген сыныптар бар. Жалпы облыс бойынша пилоттық жобаға 146 мектеп қатысты. Нәтижесінде әр ауданнан бір тірек мектеп құрылды. Олар айналасына өзге шағын жинақты мектептерді жинады. Республикалық семинарда жобаның нәтижесі тиянақталып, Ақтөбе облысында жобаны жалғастыру жолдары мен өзге өңірлерге енгізу мәселесі талқыланды. Қазіргі таңда осы цифрландыру арқылы Шалғай ауылдарға білім сапасын арттыру, мұғалімдерге де қосымша білімдерін арттыру, соған байланысты қазіргі таңда пилоттық жоба бізге іске асты. Нәтиже жаман емес, соны масштабтау, басқа өңірлерге де көрсету, осы семинар арқылы жеткізіп, ары қарай барлық ұйымдастыру мәселелерді көрсету және сіздерге жеткізу болып табылады. Жиында қорытындылаған вице-премьер Тамара Дүйсенова шешілуі керек мәселенің әлі де көп екенін айтты. Цифрлық технологияға қатысты құжаттарды қайта қарау керек. Әсіресе цифрлық платформалар мен электрондық оқулықтар заман талабына сай болуы тиіс. Әр өңірдегі алуан әдістеме бір жүйеге келтірілуі қажет. Тірек және магниттік мектептерді заңдастыру да маңызды. Сондай ақ шағын жинақты мектептердің әлеуетін одан әрі дамыту үшін әсер ететін факторларды тағы бір саралап зерттеу қажет. Ал жоба барысындағы тәжірибені таратуды оқу ағарту министрлігіне жүктеді. Райгүл Еншібай, Руслан Гельтаев, Мержан Аманжолов, апта тынысы. Аймақта егін жинау науқаны қызу жүріп жатыр. Биыл облыс бойынша егін алқаптарына барлығы 677 мың гектар жер бөлінді. Оның 400 мың гектардан астамына дәнді дақылдар егілген. Мәселен, Хұрымтау ауданына қарасты Абай ауылдық округінде жергілікті шаруалардың бірі тамыз айының ортасында егін жинау жұмыстарын бастап кетті. Әзірге нәтиже жаман емес. Ауа райы қолайлы болса, шаруалар қыркүйек айының соңына дейін жұмысты толығымен аяқтауды жоспарлап отыр.
Ауыл шаруашылығы ұйымдарын қолдау, жеңілдетілген несие алу шарттарын жақсарту. Ақтөбелік дейхандар, ауыл шаруашылығы вице-министрі Ермек Кенжеханұлымен кездесуінде осы және өзге де бағыттар талқыланды. Жиын барысында саладағы өзекті мәселелер көтеріліп, шаруалар министрлік өкіліне толғандырған сауалдарын қой алды. Қазіргі таңда шаруалар үшін өзекті мәселе егін жинау науқанын ойдағыдай өткізу. Биыл облыста егіс көлемі 400 мың гектардан асты. Қазірдің өзінде 319 мың гектар алқабы орылып, орташа өнімділік шамамен 13 центнерді құрап отыр. Айта кетейік, биыл облыстың егін жұмыстарына барлығы 7 миллиард теңге бөлінді. Ендігі жылға да үлкен қаржылар жоспарланған осы бағытта. Екінші айтып кететін мәселе бұл, мысалы, мынау біздің инвестициялық жобаларды қаржыландыру мәселесі. Бұл да айтқанда жалпы агроөнеркәсіп кешеніне бөлініп жатқан қаржы көлемінің аздығынан шығып жатқан мәселелер бұл. Осының аясында өткен жылы 100 миллиард қаржы бөлініп, соның аясында 65 сүт тауарлы фермалар іске қосу жоспарда бар. Оның бәрі қазір іске асып жүріп жатыр. Сонымен қатар ағымдағы жылда 100 миллиард беріліп жатыр. Ал ендігі жылға бұл қаржы көлемі екі есе ұлғайтылып, 200 миллиард қаржы беріліп жатыр. Осының аясында бұл беріліп жатқан қаржылардың барлығы бүгінгі таңға 2,5% сыйақы мөлшерімен беріліп жатыр. Бұл енді қазір жанды айтып кетейін, нарықта бұндай жәндегі сыйақы мөлшерінде беріліп жатқан қаржыландыру көздері жоқ деп айтып отыр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жолдауында шаруаларға қолжетімді әрі тиімді несие беруге баса назар аудару керек екенін айтқан болатын. Биыл бұл мақсатта республика бойынша 100 миллиард теңге бөлінсе, келесі жылы бұл сома 200 миллиардқа дейін артады. Бұл қаражат төмен пайызбен қолжетімді несие беруге бағытталады. Мемлекет басшысының мынау агроөнеркәсіп кешеніндегі өңдеу агроөнеркәсіп кешеніндегі өнім көлемін екі есе арттыру тапсырмасы берілген. Осы тапсырма аясында министр тарапынан тиісті құжаттамалар әзірленіп, жалпы осы агроөнеркәсіп кешеніне деген беріліп жатқан қаржы көлемін ұлғайту мәселесі көтерілген болатын. Енді бірінші кезекте айтып өту керек, мына көктемгі дала жұмыстары, күзгі жиын терім жұмыстарына қаржы көлемі бұл бұрыннан бері мына біздің ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерін мазалайтын үлкен мәселелердің бірі болып келетін. Осы бағытта президенттің тапсырмасына сәйкес ағымдағы жылы бұл қаржының көлемі 580 миллиардқа дейін көтерілген болатын. Бұл жерде тек қана қаржының көлемі көтеріліп қана қоймастан, бұл тікелей беріліп жатқан қаржының көлемі 5-6% сыйақы мөлшерімен тікелей шаруаларға беріліп жатқан қаржының көлемі. Жиын барысында сала мамандары мемлекеттік қолдау шараларының арқасында аграрлық секторда көрсеткіштердің артып келе жатқанына тоқталды. Дегенмен салада кейбір мәселелер де бар. По мерам господдержки. Мемлекеттік қолдаудың ең маңыздысы дәнді дақыл тұқымын субсидиялау. Өткен жылы ауа райының қолайсыздығына байланысты дайындау мүмкін болмады. Сондықтан биыл барлық тұқымды сатып алуға тура келді. Минералды тыңайтқыштарды субсидиялаудың да тиімді бағдарламасы бар. Мысалы, біз 1,5 мың тонна тыңайтқыш алдық. Оның 60% мемлекет қаржыландырса, біз қазан айында төлем жасаймыз. Біз үшін ең тиімдісі ұзақ мерзімді төмендетілген пайызбен берілетін несие. Я, дихандар мемлекеттік қолдауға ие болып, өңірде егін шаруашылығы тұрақты дамып келеді. Мәселен, Кеншілер аймағындағы жалпы егіс көлемі 110 мың гектардан асты. Оның басым бөлігі, яғни 50 мың гектардан астамына дәнді дақылдар егілген. Айта кеткен жөн, Хромтауда өсімдік шаруашылығымен айналысатын 52 шаруа қожалық жұмыс. Соның ішінде егіс науқаны кезінде наурыз шаруа қожалығының жұмысымен танысып қайттық. Шаруа иесінің айтуынша, жұмысшы жетіспеушілігі бар, сондықтан көрші Өзбекстан мемлекетінен жұмысшылар алдырған. Дегенмен, ұзақ жылдардан бері тұрақты жұмыс істеп келе жатқан тракторшылар мен комбайншылар да бар. Олардың арасында Александр Андреевті ерекше атап өткен жөн. Қызметкер қысы жазы аталмыш шаруа қожалығының тыныс-тіршілігіне жауапты. Қыста қар шығарып, жолдарды тазаласа, қалған уақытта егін егу, өнім жинау, шөп шабу жұмыстарымен айналысады. Вообще начинал, сейчас скажу, с 9 класса. Мен бұл саладағы алғашқы жұмысымды 9-шы сыныпта бастағанмын. Ол кезде Қобда ауданында болдым. Менің әкем де дәл осы егін саласында қызмет еткен. Ал Наурыз шаруа қожалығында 10 жылдан астам уақыт жұмыс істеп келемін. Маған өз жұмысым қатты ұнайды. Қазір техникалардың барлығы жаңа, олармен жұмыс істеу тіптен оңай. Бұрын ескі комбайндарды жүргізсе, қазір компьютермен бақылаймыз. Жұмысты әлдеқайда жеңілдетеді. Биыл егістіктің өнімі былтырғымен салыстырғанда жақсы. Ол өнім алып жатырмыз.
Быйыл Науырыс шаруа қожалығы 1600 гектар алқапқа егін екті. Оның ішінде 1280 жерге бидай, 170 гектар алқапқа арпа егілсе, қалған учаскелерге бұршақ және мал азығы дақылдары өсірілді. Кәсіби иесі Нұрболат Малсақбаев осы салада 38 жылдан бері еңбек етіп келеді. Бұған дейін агроном тұқым өсіруші қызметтерін атқарып 1993 жылдан бастап өз шаруашылығын қолға алған. Бүгінге дейін табысты еңбек етіп келеді. Кәсіпкер өз сөзінде биылғы егіс жұмыстарын 42-тің 25 дейін аяқтауды жоспарлап отырғанын айтты. Биылғы жыл необычный жыл. Мен мысалы өзім 40 жылда егін егем, соның бір 3-4 жылы осындай жыл болды. Егін шықпаған да жыл болды, но биыл жақсы жыл для өсімдік шаруашылығына жақсы жыл деп есептеймін. Основной направлениесі өсімдік шаруашылығымен занимается істейміз. Сондықтан да егетініміз бидай, арпа, сосын судан шөбі, қармабой. И биылдан бастап шамалы горох отырғыздым. Жиналған астық қоймаға жеткізіледі. Алдағы егіс маусымына қажетті тұқым қорда осында сақталады. Ал сатылымға шығарылатын бидай элеваторға жеткізіледі. Жұмыс барысында қызметкерлер көбіне астық тазалауға ерекше көңіл бөледі. Встречаем автомобиль. Алқаптан астық тиеп келе жатқан көліктерді күтіп алып, ондағы дәнді дақылдарды тазарытып, содан кейін ғана арнайы техникаларға тиейміз. Өзіме трактор айдаған ұнайды. Жұмысымда мұндағы жасалатын жағдайда көңілімнен шығады. Жұмысшыларға арнайы үй, монша бары. Таңертең түсте, кеште өз уақытымен тамақтанамыз. Жалақымыз да жоғары, уақытында беріледі. Мұнда жұмысшылардың жалақысы 400-500 мың теңгеге дейін жетеді. Осылайша жергілікті шаруа қожалық халықты жұмыспен қамтамасыз етіп, әл-ауқатын арттыруға өз үлесін қосып отыр. Айта кеткен жөн, шаруалар мемлекеттік қолдауды да белсенді пайдаланады. Атап айтқанда олар гербицидтер мен тыңайтқыштарға субсидия алып, дизель отын арзанға жеткізеді. Жаңа техникаларды да несиеге рәсімдейді. Қазіргі таңда шаруа қожалыққа тиесілі 2 комбайн бар. Кәсіпкер алдағы уақытта тағы біреуін алуды жоспарлап отыр. Жағдайымыз жақсы. Үкіметтің шамалы помощи бар. Не жөнінде гербицид аламыз, оның да 50%-ке шейін субсидия жасайды. Дистопливадан 250 теңгеден беріп тұр тонысын. Ол да жақсы бізге, біз үшін де. Сосын жаңа удобрение береміз деді. Удобрение де биыл айтып отыр, 60%-ке шейін субсидия жасаймыз деп. Мен енді көп удобрение қолданбаймын. 200-300 гектар жерге қолданамыз, артық қолдана алмаймыз. Потому что бізде Ақтөбе облысында склад жоқ для удобрения. Оны Қостанайдан алып келесің, елей болады, елей кірт, талды қорғаннан алып кел дейді. Бізде Қостанайға баратын, жаңағы логистикадан содан шаршатады. Қашық, жер қашық. Кәсіпкер алдағы уақытта мал шаруашылығын дамытуды жоспарлап отыр. Эльмира Күшекбай, Николай Сырбов, Азамат Сауханов, апта тынысы. Атом электр станциясын салу уақыт талабы. Өйткені еліміздің экономикалық дамуы, қоғамдағы әлеуметтік тұрақтылық пен халықтың әл-ауқатының артуы энергетика саласына негізделген. Мамандар оның бір жолы атом электр станциясын салу деп отыр. Станцияның жұмысы елде электр энергиясының тапшылығын болдырмауға, импортқа тәуелділікті азайтуға және электр энергетикасының бағасын тұрақтандыруға көмектеседі дейді ғалымдар. Елімізде АЭС салынатын болса, оған қанша жұмысшы қажет? Құрылыс аяқталғанша мамандарды даярлап үлгереміз бе? Неліктен жасыл энергияны пайдалануға ұмтылмаймыз? Референдум аясында көпшілікке осындай сұрақтар туындады. Тақырып төңірегінде жергілікті ғалымдар, қоғам белсенділері мен журналистер пікір білдірді. Атом электр станциясын салу шамамен 10 жылға созылатын жұмыс. Құрылыс аяқталғанда шетелдік мамандарды қоспағанда Қазақстанның өзінен 5000 жұмысшы қажет болады дейді ғалымдар. Егер референдум нәтижесінде құрылыс бастау туралы шешім шықса, құрылыспен қатар мамандарды оқытуды бірден қолға алу қажет. Атом энергетикасы мамандарын әлемнің жетекші елдерінде оқыту мәселесі күн тәртібіне шығады. Сонымен қатар елімізде де аталған бағыт бойынша білім беру қолға алынады. Бізде мысалға ядролық университет институт бар, мына бұрынғы ескі ғылым академиясында. Ол өзі жайлап жоғалуға жақындап келе жатыр. Себебі қолданыс жоқ. Ал қолданыс болу үшін осындай станция сияқты бір ядролық рудан пайдаланатын осындай бір техникалық завод, фабрика, станция сияқты мәселелер керек.
сондықтан бұл салынса, анау жандана ретте бойлайым, ядролық үйсі жанданат. Көптің көкейіндегі тағы бір сауал жасыл энергияға қатысты. Неліктен қуат көзін жел, күн, судан алатын елдердің тәжірибесіне сүйінбейміз, сұрап көрдік. Жасыл энергия көзі бұл бір уақытта беріліп, екінші уақытта азаюы мүмкін. Ол себебі күн энергиясы мен желін, яғни табиғаттың заңдылығынан болатын нәрсе. Бұл ғалымдардың жалпы сараптауы бойынша 2-3 жылда бұл өзінің жаңағы кемшілігін көрсетеді деген сараптау бар. Сондықтан да бұл дәл қазір бүгін салынып, ертең жүзеге асырылатын жоба емес. Жылдар бойы салынып, жылдар бойы жүзеге асырылатын жоба болғандықтан, бұл үшін әлде қайдарына дәл қазір халықтың немесе кейбір сарапшылардың бұның екінші шағын қарап отырғаны, біздің қазір қоғамымызда бұл жобаны жүзеге асыратын мамандардың жаңа жоқтығы, яғни жоқтың қасы. Ал алдағы мына 2034 жылға дейін, 2035 жылға дейін бұл жоба әлдеқайда ауқымдырақ жүзеге асады деген мен сенімдемін. Еліміз өзінің жер қойнауының байлығымен әйгілі. Қазақстанда аса маңызды минералдық шикізат түрлерінің бәрі дерлік бар. Тіпті жер қойнауында Менделеев кестесіндегі 105 элементтің 70-нің мол қоры барланған және 60-тан астамы өндіріледі. Оның ішінде уранның салмағы басым. Осы тұста сарапшылардың пікірінше жер астындағы уранның мол қорын ел игілігіне пайдалану қажет. Шындығында бұл бір күнде салынатын, бір жылда салынатын құрылыс емес. Бұл нысан бірнеше жыл, 10-15 жыл кетуі мүмкін. Оның біріншіден қазіргі жағдайда үшінші ұрпақ дейді, үшінші поколениеде атом электр станциясы жұмыс істейді бүкіл дүние жүзінде. Бірақ одан да бері қарай 3+3 деген тағы варианттар бар. Сондықтан әрине менің жалпы қолдаймын атом электр станциясын тұрғызу мәселесі. Бұл жерде тек қана іргелі ғылым емес, бұл үлкен технология. Алға қарай қозғалыс үлкен Еуропа елдерімен теңбе-тең келетіндей ғылыми техникалық өзіміздің прогресіміз болады. Я, дәл қазіргі таңда еліміз энергия тапшылығын аса қатты сезініп отырған жоқ. Десе де атом электр станциясы 1-2 жылдың емес, бірнеше ғасырлық проблеманың шешімі болмақ. Сондықтан бұл мәселені жан-жақты талдау қажет. АЭС салынған күннің өзінде де онымен жұмыстанатын білікті кадрлар керек. Сарапшы Қуанышбек Шүнкеев дәл осы білікті маман мәселесіне ерекше тоқталып өтті. Негізгі мәселе ол кадр мәселесі, маман мәселесі. Қазақтар бір сөз бар, шымшық сөзсіз қасапшы сөйлесін деген. Бұл жерде үлкен маман болу керек. Дүние жүзіндегі атом электр станциясының негізгі жұмысы, жұмыс рабочий язык дейді ғой, негізгі жұмыс тілі ол ағылшын тілі. Сондықтан біз маман ол ағылшын тілін жетік меңгерген және үлкен маман технолог, инженер, физик болу керек. Жиынға ардагер журналистер бақ өкілдері қатысты. Өз ойларын ортаға салып пікір алмасты. Мына өркениетті біздерді емес аумағы кішкентай елдердің өзі сол атом станциясын қоюға ұмтылып жатыр. Енді бір 15-20 жылдан кейін оны қоюдың өзі де қиындауы мүмкін, орнатудың өзі де қымбаттауы мүмкін деген сияқты қолға түспейтін жағдайға келуі мүмкін. Сондықтан менің ойымша қазір бұл өзі аз керек нәрсе. Ол енді себебі жердің бетіндегі барлық нәрселер азайып келе жатыр, таусылады. Газ да таусылады, көмір де таусылады деген сияқты. Ал атом бұл өте үнемді, аса қуатты, елдің өркендеуіне, өндірістің өркендеуіне болашаққа қызмет ететін нәрсе. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев өз жолдауында мәлімдегенде елдің экономикалық, әлеуметтік тұрғыда өсуі үшін атом электр станциясын салу ең дұрыс шешім. Атом электр станциясының құрылысы бұл алдағы ұзақ жылдардағы елдің табысты дамуының кепілі болатын серпінді жоба болмақ. Атом электр станциясы деген біздің Қазақстанға керегі өте маңызды. Өйткені біз қазір мына энергияның тапшы кезінде отырмыз. Біздің әлгі гидроэлектростанциямыз, сосын жағы желден аратын электростанция, солар өте тапшылау. Болашақта біз өз мәселемізді өзіміз жаңағы тиімдетіп шешу үшін осы атом электростанциясын салу мәселесіне ел болып, халық болып біз бір түсіністікпен қарап, жаңағы болашақта еліміздің әлеуметтік экономикалық тұрғыдан жақсы дамып, халықтың әлеуметтік жағдайы жақсару үшін жаңа технологияларды енгізу мәселесін жетілдіру үшін оңтайлы шешім болады деп ойлаймын. Сондықтан өз азамат ретінде оны қолдау білдіремін.
жүзінде 500-ге тарта атом электр станциясы болса, оның басым көпшілігі АқШ пен Европада орналасқан. Әлемдегі ең арзан электр энергия көзі қарыштап дамып келе жатқан Қазақстан үшін де аса қажет дейді физика ғылымдарының докторы Игорь Спивак Лавров. Облыстық кәсіподақтар орталығында атом электр станциясын салу мәселесі бойынша кәсіподақ активінің отырысы өтті. Бұл ретте кәсіподақтар федерациясының атқару комитеті кәсіподақ мүшелерімен әлеуметтік әріптестерге үндеу жолдап, мемлекет басшысының бастамасын қолдайтынын, жобаның әлеуетіне зор сенім білдіретінін жеткізді. Семипалатинским полигоном. Ел жұрт семей полигонының зардабынан кейін атом электр станциясы десе үрке қарайтыны рас. Алайда қазіргі дамыған заманда қауіпсіздік мәселесі жан жақты қарастырылған. Бүгінгі таңда әлемнің алпауыт мемлекеттері атом энергиясын пайдаланып отыр. Мысалы, Францияның 70% ядролық энергияны қолданады. Америкада 100-ден астам атом энергия станциясы да бар. Еліміздегі электр энергиясы тапшылығын шешу үшін біз де бұл көшке ілесуіміз керек деп санаймын. Атом энергиясы Қазақстанның экономикалық әлеуетін артырады. Тұрақты қуат көзі инвесторларға сенім ұялатса, тұрғындар үшін жұмыс орындары ашылады. Демек, халықтың әлеуметтік әл-ауқаты да жақсара түседі. Осы тұста мәдениет саласының мамандары да пікір білдірді. Қазақстанның болашағы үшін ол өте маңызды. Біздің елімізде болу керек үлкен ірі жобалардың бірі деп ойлаймын. Себебі болашақтағы біздің қуат көзі біз жұмсайтын, біз пайдаланатын тағы да басқа осындай еліміздің экономикалық дамуына қажетті дүниелердің ол қоры әрі қарай да біздің елімізде болуына қол жетімділігіне үлкен пайдасы бар дүние деп мен білемін. Біздің елге берері көп, өткені экономикалық бағытта даму және экологиялық таза ресурсты жеріміздегі ресурсты пайдалану және басқа елдермен партнерлық тығыз қарым-қатынасты нығайту мақсатында бұл станцияның салынуы орны өте ерекше және маңызды болып тұр. Қазіргі таңда біздің Қазақстан жаңа дәуірге қадам басуға сәл қалды. Соның есебінен біз үлкен мүмкіншіліктерге қол жеткіземіз. Міне, жергілікті ғалымдар мен қоғам белсенділерінің пікірі осындай. Бәрі де атом электр станциясын салуға мүмкіндік бар кезде пайдалану керек дейді. Айта кетейік, аяқ салу жөнінде өткізетін референдумға 2 аптаға жуық уақыт қалды. Соңғы шешім халықтың таңдауына байланысты болмақ. Эльмира Көшекбай, Нұрбол Жаумбаев, Гүлдана Байғызы, Ботагөз Ахиджанова, Досжан Жасұлан, Бақытжан Едігеев, апта тынысы. Европаның дамыған елдері Испания, Италияда мәйіт донорлығы көп жылдардан бері қолданысқа еніп келеді. ТМД елдері арасында Белоруссияның тәжірибесі алдыңғы орындарда. Ал елімізде ше? Бүгінде Қазақстанда 4100-ден астам науқас ағза ауыстыруға мұқтаж. Бұл іріктеп алынған адамдар саны ғана. Тіркеуде тұрмаған шын мұқтаждар саны одан да көп. Оларда өмір сүргісі келеді. Оларға да көмек берілуі керек. Айталық аймақта 300-ден астам адам бауыр мен бүйрек жетіспеушілігі бойынша тіркеуде тұра. Бұл науқастардың өмірін сақтап қалу үшін өңірде де мәйіт донорын кеңінен қолданысқа енгізу қажет. Сондықтан елордадан келген медицина мамандары мидың жансыз күйінен кейін донор болу мәселелері бойынша облыстық кеңес өткізіп дабыл қақты. Аймақта алғашқы трансплантация операциясы 2014 жылдан бері жүргізілді. Содан бері бақандай 10 жыл ішінде өңір хирургтары 100-ге жуық науқасқа нақ осындай күрделі ота жасаған. Оның ішінде 77 науқастың бүйрегін 13 науқастың бауырын алмастырған. Мамандары кезекте тұрған науқастар санын әлі де азайтудың жалғыз жолы мәйіт донорлығын қолданысқа енгізу деп топшылап отыр. Әйтсе де әзірге бұл ұсынысқа қарсылық білдіргендер көп. Мәйіттік донор жөнінде соның жетістіруі жаңа қандай проблемалар бар, қандай кедергілер бар, соны медицинское сообщество талқылау. Жылына 300-ден жуық адамдар түрлі себептермен өмірден өтіп кетеді. Мына күту парағында тұрған адамдар. Себебі бүйректі диализбен трансплантацияға дейін күтуіне болады. Ал жүректі, бауырды жалғастыратын ондай аппараттар жоқ. Қазақстан несіне бойынша айтайын, 50-ге жоқ донор, потенциалды донор болса, соның енді 48-і бас тартады.
Мәйт донорлығын жүзеге асырудың өзіндік талап ережелері бар. Сондықтан мамандар кез келген адам немесе оның жақындары қайтыс болғаннан кейін органдарын тірі адамдарға қалдыруға дайын болуы керек дейді. Бүкіл мына трансплантация жасалған мәйттік донорлықта тек қана келісімі, немесе донордың өзінің келісімі бар, немесе туыстарының келісімі бар. Келісімсіз ешқандай трансплантация жасалмайды. Оны әпілнесетінде айталамын. А қалды 20-дан астам құқықтық нормативтік актілер бар. Сол мына әрбір не бойынша сала деп айтпай-ақ қойын, әрбір деңгейінде қорғап тұратын. Пациентті де, дәрігерлерді де. Айта кетейік, өңірде мәйіт донордан мүшені алу процесі бұған дейін де жүзеге асқан. Ақтөбелік аққалаттылар нақ осындай қадамға бару арқылы 9 адамның өмірін өлімнен арашалап қалған. Мұндай күрделі ота соңғы рет осыдан 6 жыл бұрын жасалған. Дәрігерлер шетелге барып ем іздейтін адамдардың сұранысын өтеуіміз керек деген шешімге келіп отыр. Көптеген адамдарымыз, науқастарымыз осыған қол жете алмай, мысалға шетелге кетіп жатыр. Деге алайда біз осы мәселені өзіміздің елімізде, біздің облысымызда шешуге қазір ешқандай қиындық жоқ. Біз оған дайынбыз әрқашан. Мамандар дайын, құрал саймандарының барлығы бар. Қазіргі таңда біздің мекемемізде осындай операциялардың түрі жүргізіледі. Енді бүйердегі бір ғана мәселе бұл жаңағы қайтыс болған адамның ағзасынан жаңағы органды алып, жаңағы отырғызу мәселесі ғой, осыған байланысты көптеген қазір сұрақтар туындап жатыр, қиыншылықтар туындауда. Көптеген елдердің негізгі проблемасына айналған мәйіт донорлығы елімізді де айналып өтпей қоймады. Қазір Қазақстанда ағза донорлығына алдымен балалар мұқтаж. Айталық, қазірдің өзінде донорлық органға кезекте тұрғандардың деректер базасында 102 бала тіркелген. Нұрболат Қуантайұлы, Руслан Елтаев, апта тынысы. Әрі қарай сұхбатымызға ойысайық. Студиямыздың бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Гемопоэздік дін жасушалары донорлығын дамыту бойынша облыстық қан орталығының маманы Абрашев Айсұлтан Тыныштығұлы. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Айсұлтан Тыныштығұлы, енді көрермендерімізге жалпы түсінікті болсын. Гемопоэздік дін жасушалары дегеніміз не? Қысқаша анықтама беріп кетсеңіз. Гемопоэздік дін жасушалары адам ағзасының сүйектерінде, сүйектің ортасында орналасқан жұмсақ губка тәрізді материал. Гемопоэздік дің жасушаларында, жасушалар негізінде қан компоненттері түзіледі. Яғни олдың қатарына біз тромбоцит, эритроцит, лейкоциттер атқызамыз. Гемопоэтикалық дің жасушаларында жоғарыда аталған қан компоненттері түзіледі. Яғни адамның перифериялық қан жолдарына түседі. Жалпақ тілмен айтқанда адам сүйегіндегі жетілмеген қан деп айта аламыз ба? Олай айтуға болады, яғни. Қандай санаттағы науқастарға керек бұл қан түрі? Әр адамда биологиялық куәлік болады, яғни HLA антиген. HLA антиген Қазақстанда 2001 адамда, яғни кездеседі. Мысалға қатысты келістіретін болсақ, Германия елінде, Европа елінде бірден 16 адам. Яғни мыңға шаққанда әрбір 16-шы тұрған осы тіркелімге енгізілген. Қазақстанда бұл 2000 адамды құрайды. Сәйкесінше бізде Қазақстанда қажетті донорды табу өте қиын. Туыстық донор деген бар, туыстық донор бізде көп дамыған Қазақстанда. Ол болмаған жағдайда біз осы тіркелімге жүгінеміз. Жағайты өткенде, егер Қазақстанда 2001 адам болса, яғни бұл өте аз көрсеткіш Қазақстанға. Сонда біздің елімізде көп пе, аз ба? Біздің елімізде басқа елдермен, Европа елдермен салыстырмалы түрде өте аз болып келеді. Яғни айтып өткенде 11800-ден астам тіркелімге енген, енді өзіңізді қараңыз, 20 миллион халықтың ішінде тек 11 мың адам бұл тіркелімге енген. Негізгі жолы, яғни онкогематологиялық аурумен ауыратын науқастарға керек әсіресе. Оның ішінде біз айтатын болсақ, қан жасушаларының түзілуінің бұзылыстары бар аурулар, мысалға лимфома, лейкоз, және де ауыр қан аурулары, яғни анемияның түрлерін айтуымызға болады. Нақ осы дің жасушаларын трансплантар арқылы адамның өмірін сақтап қалуға болады ма? Әрине болады. Яғни бұл тіркелімге кіргеннен кейін, яғни қан алғаннан кейін адамның фенотиптері тексеріледі. Сол фенотипті алғаннан кейін бұл тіркелімде сол адамның, жаңа донордың барлық мағлұматтары сақталып тұрады архивте. Егер қажет болған жағдайда, егер де ДНК-лары 10-10 келіп тұрған жағдайда, сол адамға хабарласып, донорға қажеттілігін біз хабарлаймыз. Қан сәйкес келу керек пе сонда? Қан сәйкес келу және қандағы фенотиптер. Яғни былай айтатын болсақ, бірдей келу керек қаның.
ұқсастықтар бойынша. Біз егер тапқан болсақ, донорды келген болса, ол Қазақстан азаматы болсын, басқа да азамат болсын, біз адамды шақырамыз. Ол қазір қарапайым қан донатысы сияқты, қан тапсырған сияқты, бірақ он алдында адам 5-6 күн дәрілік препарат қабылдайды, яғни жаңағы біз деген дің жасушаларын ынталандырады, яғни перифериялық қанға көп бөлінуін қамтамасыз етеді. Сол арқылы біз 5-6 сағат уақытты қамтиды. Гемопоэздік дін жасуша донорларының тіркеліміне қалай кіруге болады? Гемопоэздік дін жасушаларын донорлығына кіру үшін өздеріңіздің жергілікті қан орталықтарына жүгінесіздер. Сол жүгінгеннен кейін сіздерге анкета беріледі. Сол анкета бойынша ақпараттандырылған келісім толтырасыздар. Және де 6-10 миллилитр пробиркеге қан тапсырасыздар. Ол қанды сіздің барлық қаныңыздың фенотиптері, сіз туралы мағлұматтар алынады және Астанаға жіберіледі. Сол сізді алғаннан кейін сізді тіркелімге енгізіп, сіз тіркелімде өзіңізге жеке берілетін кодпен тұрасыз. Бұдан өзге де өзіңіз қызмет ететін қан орталығында қанша адам донорлық кезекте тұр? Ақтөбе өңірінде бұл тіркелімде 1000-ға жуық адам тіркеліп тұр. Олармен үнемі байланыс жасайсыздар ма? Үнемі байланыс болғанда, анкета толтырғанда барлық мағлұмат сақталады. Телефон нөмірі, басқа да телефон нөмірлі жатуыстарының, немесе жұбайының. Қажет болған жағдай сол телефонға хабарласып біз мағлұмат аламыз. Жаңа айтып өткен гемопоэздік дін жасушалары адамға қай кезде жетпей қалуы мүмкін? Бұның себебі онкогематологиялық аурудың себептерінің болуы мүмкін. Яғни қатерлі ісік аурулары, лейкоз, лимфома, ересек болсын, балалар болсын. Сол дертке шалдыққан адамдарда жаңағы дін жасушаларында қажетті қан компоненттері түзілмейді, адамға қажетті. Сәйкесінше адамда әлсіреу, иммунитеттің түсуі және басқа да көрсеткіштері болады, симптоматикалары. Жақсы, донор табылды делік, бұл қан жасушалары ол адамның денсаулығын қаншалықты сақтап қала алады? Бұл жерде бірінші кезекте аталған донордың келісімі қажет толықтай. Ондай жағдайлар болуы мүмкін, келіспей қалған жағдайға байланысты, немесе қайтыс болып кетуі мүмкін, басқа жағдайлар болуы мүмкін. Ерекшелігі неде деп ойлайсыз бұл жасушаның? Маңызы неде? Бұл гемопоэздік дін жасушалары әлем бойынша бұрыннан дамыған. Қазақстан 2011 жылдан бастап жасайды бұл тіркелім. Бұл тіркелімнің маңыздылығы, яғни онкогематологиялық ауруға шалдыққан адамдардың өмірін құтқару бірінші кезекте, яғни үміт беру. Бұл тіркелімге кіру әр Қазақстан Республикасының азаматының бір борышы деп ойлаймын өзімше. Өткен 3 жыл мен қазіргі кезде салыстырып қарайықшы, қандай өзгерістер бар жұмыс барысында? Жұмыс барысында біз енді әртүрлі медициналық ұйымдарға, медициналық емес ұйымдарға жаңағы лекция өткізіп барамыз. Халық арасында, яғни бұл тіркелімге туралы түсінік қалыптасып, бұл тіркелімге кірудің Ақтөбе облысы бойынша саны көбеюде. Жыл сайын жоспарға сай жұмыс істейсіздер ме? Жыл сайын жоспарға сәйкес біз жаңа Астанадан берілген жоспарға сәйкес жұмыс жасаймыз. Сол жаңағы донорларды тіркеуге біз асып түсуге тырысамыз. Осы дін жасушасының жетіспеушілігімен жыл сайын қанша адам тіркеледі сіздің орталыққа? Біздің басты міндет бұл тіркелімге донорларды тіркеу. Негізгі статистика ол Қазақстан бойынша, әлем бойынша, Қазақстан бойынша жүрледі. Яғни айтып өткенде жаңағы жыл сайын бізге 300-ге жуық адам осы дін жасушаларының жаңағы очередінде тұрады енді. Ақпаратты қайдан аласыздар? Ақпаратты біз Астана қаласында біздің орталығымыз бар. Сол орталықтан бізге керекті жаңағы дәлелденген мәліметтер алып отырамыз. Өңірдегі ауруханалармен тікелей тығыз байланыстасыздар ма? Тығыз байланыстамыз, ауруханаларда біз айтқанда лекция өткіземіз, жаңағы дәрігерлер арасында, медициналық персонал арасында біз лекция, жаңағы түсіндірме жұмысын жүргізіп отырамыз. Осы түсіндірме жұмыстарында не айтылады? Түсіндірме жұмысында ең бірінші гемопоэздік дін жасушалары кімге керек, дін жасушалары дегеніміз не, егер медициналық маман болмаса, және де бұл тіркелімге кірудің ерекшелігі неде? Қарапайым бізге қан тапсырудың айырмашылығы неде, сол жөнінде айтып өтеміз. Және де келісім бергеннен кейін хабарласқанда сол кезде кері байланыс болу керектігін түсіндіріп айтамыз толықтай. Бізге де айтып беріңізші, осы дін жасушалары кімге керек? Дін жасушалары бұл ауыр онкогематологиялық аурулармен ауыратын науқастарға бірінші кезекте қажет. Оның қатарына біз қан жасушаларының жаңағы өндірісін әсер ететін ауруларды айта аламыз. Лимфома, лейкоз, және де ауыр қан аурулары,
талисемиялық анемия, басқа да анемия түрлерін айтуымызға болады. Бұл донорлық процесті кез келген адамға жүрек жүрістер ме, әлде жас ерекшеліктеріне? Белгілі бір критерий бар, яғни біріншіден адам 18-ден 45 жас аралығында бұл тіркелімге кіре алады. Және де екіншіден сол жаңағы донор болғысы келетін адамның салмағы 50 келден жоғары болу керек, және де созылмалы аурулар болмау керек. Оның қатарына біз жаңа гепатит, туберкулез ауырмаған болмау керек өмірінде, және де АИТВ жаңағы тасымалдаушысы болмау керек. Сонымен қатар жаңағы созылмалы аурулары болмау керек. Дін жасушасы сонда ол қаннан алына ма, әлде сүйектен алына ма? Негізгі дін жасушаларын алуының екі жолы бар. Әлем бойынша хирургиялық, екіншісі аферездік. Бірінші жолы хирургиялық қазір қолданылмайды. 99-100%-ға жуығы қазір аферездік жолымен жолады. Яғни ол қарапайым қан алған сияқты, қан тапсырған сияқты. Бірақ та ұзақ уақытты қамтиды, 4-5 сағат донор жатады. Оның алдында 4-5 күн дәрілік препарат береді. Яғни дін жасушаларының түзілуін ынталандырады. Донор болған адамның әрмен қарайғы өмірі қалай болады? Денсаулығына қандай да бір зиян келіп кетпей ме? Донор болғаннан кейін ауруханада жатады. Шамалы ауырсыну, әлсіздіктер болуы мүмкін, бірақ екі апта ішінде қалпына келеді. Соң кезде мәйіт донорлығы елімізде кейін қызу талқыға түсіп жатыр ғой. Егер келісім берген азаматтарға өмірден өтіп кеткеннен кейін де осы процесті қолдануға бола ма? Қайтыс болғаннан кейінгі ағза донорлығы, егер де адам тірі кезінде келісім берсе, қағаз жүзінде келісім берсе, және де қайтыс болғаннан кейін оның жұбайы немесе басқа туысы келісім берген жағдайда ғана біз қажетті ағзаларды ала аламыз. Дін жасушасын ала аламыз ба соның ішінде? Әлде келмей ме алуға? Дін жасушалары бұл ағза донорлығынан басқаша. Ағза донорлығына ол қайтыс болғаннан кейін келісім керек. Ал жаңағы гемопатик дін жасушалары оны сау адамнан біз ала береміз. Яғни ол алғаннан кейін 1-2-7 уақыт аралығында ол қалпына келеді. Яғни сау адам өзінің қалпына келеді. Бұл жасушаны біз алғаннан кейін бір тәулікте жеткізуіміз керек. Бір тәулік ішінде, әйтпесе? Әйтпесе, бұл кетеді. Бізді қарап отырған қаншама көрермен бар. Қандай кеңес бересіз көрермендерге? Медициналық маман ретінде сіздерге айтарым, бұл тіркелім өте маңызды. Бұл тіркелім бойынша жаңағы әлеуметтік желілерден немесе берілген жаңағы сайттардан қарасаңыздар да болады. Яғни бұл жерде біз басқа адамның өмірін құтқару мүмкіншілігіміз бар өз тарапымыздан. Жақсы, рахмет. Айсұлтан Тыныштығұлы, бүгінгі сұхбат үшін барша көрерменнің атынан алғысымызды білдіреміз. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Рахмет. Қымбатты көрермен, апта тынысының бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Жағымды жаңалықтармен жүздесейік.